Боксер фильмы көрерменге жол тартты. Қарағандыда Серік Сәпиев туралы деректі фильмнің тұсаукесері өтті. Көрсетілім алдында картинаны түсірген шығармашылық топ тілшілермен кездесіп, сауалдарға жауап қатқан. Түсірілімнің барысы және фильмнің әсерлі сәттері жайында тілші біліп қайтты. Қазақстанда режиссер Ақан Сатаевтың боксер көркем деректі фильмі прокатқа шықты. Көптен өткен туынды әлемнің екі дүркін чемпионы Серік Сәпиевтің өміріндегі шынайы оқиғаларға негізделген. Боксшының спорттағы алғашқы қадамдарынан Лондон Олимпиадасындағы жеңісіне дейінгі еңбек жолы көрсетіледі. Фильмнің актерлары мен Серік Сәпиевтің өзі Саржайлау кинотеатрында өткен баспасөз мәслихатына қатысты. Несколько раз по 2-3 часа встречался. Мен Ақан Сатаев пен фильмнің сценаристерімен бірнеше рет кездесіп, оларға өз өмірбаянымды айтып бердім. Фильм менің өмірбаяным желісінде түсірілді. Көркем туынды болғандықтан кейбір сценаларды көрерменге қызықты болу үшін қосқан, ал жалпы алғанда барлығы шынайы жеткізілген. Деректі фильм боксшының рөлін сомдаған актердің дебюті десек болады. Басты рөл үшін ашық кастингке 600 үміткер қатысып, ішінен бокстан хабары бар Смадияр Сабыров таңдалып алынған. Ол Серік Сәпиевтің эмоциясы мен спорттық техникаларын айнымастай қайталай білді. Түсірілім барысында тіпті бірнеше рет жарақат алған екен. Актер баспасөз мәслихатында көптеген қызықты сәттер мен фильмге дайындық жайында бөлісті. Интересный момент, что бір қызық жайт, маған салмақ жетіспеді. Бұл түсірілім басталмай тұрып болған. Менің салмағым 63 келі еді. Маған кем дегенде 70-ке дейін көтеру керек болды. Сол кезде Ақан Сатаев көп қолдау көрсетті. Мен арнайы тамақтану ережелерін ұстандым. Бұлшық етті өсіру міндеті тұрды. Сондықтан көп жаттықтым. Фильм Алматы қаласынан кейін әуелі Абай қаласында көрсетілді. Кейін Қарағандыдағы Саржайлау кинотеатрында тұсаукесер өтті. Айта кетейік, бокс шеберінің өмірінен сыр шертер фильмде оның туған жері Абай қаласы кадрға жиі түскен. Мен айтар едім, фильм өте жақсы түсірілген, тартымды. Қаншама осы фильмді көрген жас өспірім, мына біздің спорт мектебінің түлектері, оның ішінде қазіргі спортпен, бокспен айналысып жүрген жас бүлдіршіндеріміз керемет оны әсер алды деп мен өзім ойлаймын. Өсіп келе жатқан ұрпаққа оның беретін тәрбиесі өте мол. Жеңіс пен жеңіліс, достық пен махаббат, ата-ана мен бапкердің қолдау сәттері көрермен үшін ұмытылмас әсер қалдырды. Сапалы түсірілім мен актерлік шеберлік өз жемісін берген. Қазақфильм акционерлік қоғамының өндіріс жөніндегі вице-президенті Айдар Балтабаев атап өткендей, туындының түйіні еңбек пен талпыныс кез келген белестерді бағындыра алады. Ақнұр Мұзатаева, Серік Тоғаев, Николай Шевелев, 5-арна.